Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай шығыста келіндер сайысы өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған байқауға 16 келін қатысты. Олар бұған дейін ауыл, аудан және қалалық сайыста жеңімпаз атанып, облысқа жолдама алған. Жас келіндер бүгінде ұмыт бола бастаған. Жау бүйрек, қарын бүрме сияқты ұлттық тағамдарды дайындап, отбасы құндылығымен келіннің шаңырақтағы орнына қатысты өз ой пікірлерімен бөлісті. Келін болып тұрып жатқаныма 5 жыл болды. Менде тек қана ата-ана емес, сонымен қатар үлкен әжем де бар, 80-ден асқан. Сол кісілердің қас-қабағына қараймыз, сыйлаймыз. Екі кішкентай сәбиім бар. Балаларымның санын да көбейтіп жатырмыз, ұрпақты да көбейтіп жатырмыз. Барлығына атсалысып жатырмыз. Қазір соңғы статистикаға сүйенсек, жастар арасындағы неке құру мен ажырасу екеуі қатар келе жатыр. Енді басты мақсатымыз осы сайыс арқылы отбасылық құндылықтарды дәріптеу. Қазір біз осы 16 келіннің ішінде бәріне үлгеріп жүрген мықты келіндерді көріп отырмыз.